Біздің кәсіпорын 20 жыл бойы түрлі мақсаттағы дәрілік препараттарды табысты өндіріп келеді. Біз фармацевтика саласындағы ғылымның дамуын қадағалаймыз, жаңа технологияларды талдаймыз және енгіземіз. Өнімдеріміздің желісін үнемі жаңартып отырамыз. Біздің кәсіпорында дәрі-дәрмектерді өндіруге арналған гранулятордан бастап өздігінен жабысатын жапсырмаларды желімдеуге арналған автоматты желіге дейін әртүрлі жабдықтар ұсынылған. 5 жыл бұрын біздің зауыт Краснодар өлкесіндегі дәрі-дәрмектер мен биологиялық қоспалар өндіретін ірі холдингтің құрамына кірді. Қосылу бізге өндірістік қуатты арттыруға және жабдықты жаңартуға мүмкіндік берді. Мен 10 жыл бойы өндірісте бас технолог болып жұмыс істеймін және барлық технологиялық процестерді жақсы білемін. Мен сатып алудан бұрын нұсқаулықпен келісе отырып, жаңа жабдықты өзім таңдадым. Жұмыс оңай болған жоқ. Нарықта техника өте көп. Өндірушілердің географиясы кеңейіп, бәсекелестік арты, бұл өз кезегінде өндірілетін жабдықтың сапасына әсер етті. Фармацевтикалық өндірісте шикізат пен дайын дәрі-дәрмектердің сапасын бақылау өте маңызды. Өндірісте ылғалдылық деңгейі, балқу уақыты, мөлдірлік, адырау және еру уақыты, сандық құрамы, еруі, қаттылық параметрлері тексеріледі. Үшін өнім толықтар гигиеналық талаптар, қажет болды шындап жақындауға мәселесі жабдықтарды таңдау. Біз мезгіл-мезгіл ұнтақтардың бір текті қоспасын қамтамасыз етпейтін ұнтақтар мен түйіршіктерді араластыру машинасын жаңартуды шештік. Мен өз жұмысымды сапалы орындауға және тек мамандармен жұмыс істеуге дағдыландым. Мен араластырғышты таңдау мәселесіне бағытты қарадым. Мен интернетті жабдықты іздеу үшін пайдаланбадым. Өткен әдемі суреттің артында кәсібі емес адамдар жиі жасырылады. Мен Мәскеуде өткен фармацевтикалық өндіріске арналған жабдықтар, шикізат және технологиялар халықаралық көрмесіне қатыстым. Көрмеге әлемнің әртүрлі елдерінен көптеген түрлі өндірушілер ұсынылды. Өндірушілер арасында ең танымал цилиндрлік барабанда араластырғыштар және 5-ші тәрізді араластырғыштар, әртүрлі жүктеме көлемі 5 литр, 10 литр, 20 литр болды. Көрмеде мен олардың өкілдері ұсынған каталогқа сәйкес араластыруға арналған құрылғылардың әртүрлі конфигурацияларын жасай алатын екі кәсіпорыннан байланыс алдым. Зауытқа оралғаннан кейін мен жабдық өндіруші кәсіпорындардың өкілдерімен телефон арқылы хабарласа бастадым. Германиядан келген компания тек цилиндрлік араластырғышты жасай алды, бірақ ол жеке келіп, келісімшартқа қол қоюды өтінді. Өкінішке орай, мен Еуропалық одаққа бара алмадым. Өйткені менде виза жоқ, оны рәсімдеу процесі кем дегенде 3 айға созылады. Қытайдан келген компания өнім каталогын поштаға жіберді. Мен ұзақ уақыт таңдадым, бірақ араластырғыштың қай шикізат үшін қолайлы екенін, жүктеудің рұқсат етілген көлемін анықтай алмадым. Краснодардан шыққан үшінші өндіруші мені тыңдап, үлкен тапсырыс көлеміне сілтеме жасай отырып, жабдықты тек 6 айдан кейін шығара алады деп жауап берді. Мен бас тартуға тура келді, өйткені машина қысқа мерзімде қажет болды. Жабдықты табу және сатып алу қажет болды. Мен мұны өзім жасай алмадым. Бұл менің сенімділігімді азайтты. Мен жабдықты жеткізу саласында маман табуды жоспарладым. Ол маған жақсы кеңес береді және машинаны 2 ай ішінде жеткізе алады. Мен интернеттен фармацевтикалық жабдықты жеткізумен айналысатын компанияларды көруді шештім. Маған фармацевтикалық жабдықты жеткізу саласында ұзақ уақыт жұмыс істейтін және клиенттердің оң пікірлері бар кәсіби маман қажет болды. Мен ең танымал үш компанияны таңдадым. Критерий ретінде мен компанияның жабдықты жеткізу нарығындағы жұмыс уақытын, компанияның санын, машинаны жеткізу шарттарын қарастырдым. Мен менеджерлердің кәсібилігіне көз жеткізу үшін барлық компанияларға қоңырау шалдым. Бір компанияның маманы 5 минут күту керектігін айтты, бірақ мені ешқашан тыңдамады. Клиентке деген мұндай көзқарас маған ұнамады. Басқа компанияның менеджері менімен сыпайы сөйлесіп, араластырғыштың қажетті өнімділігі, өндіріс мерзімі туралы сұрақтар қойды. 5 күннен кейін мен олардан әртүрлі машиналардың 10 нұсқасын алдым және өзім таңдау жасау туралы ұсыныс алдым. Мен олардың кәсіби көзқарасы жоқ екенін түсіндім және жабдықты табуға көмектеспеймін. Мәскеуден келген делдалдың соңғы, 3-ші нұсқасы мен үшін сәтті болды. Эйр менеджер менімен кәсіби маман ретінде сөйлесті. Мен араластырғыштың мақсаты, араластыруға жоспарланған шикізат, қажетті өнімділік туралы нақты сұрақтар қойдым.
Кеңес беру кезеңінде ол ұнтақтарды араластыруға арналған автоматты жабдықты таңдады. Мен ұсынылған нұсқаны мұқият зерделеуді ұғардым. Егер маған ұнатын болса, оны басшылықпен келісіңіз. Компания маманы маған техникалық паспорты және араластыру жабдықтарын пайдалану жөніндегі нұсқаулықты электронды поштаға жіберді. Мен араластырғыштың мүмкіндіктері мен оның сипаттамаларын мұқият зерттедім. Интернеттегі ұсынылған жабдықтың шолуларын қарап шықтым және бұл жақсы нұсқа деген қорытындыға келдім. Машина сипаттамалары мен сапасы бойынша қолайлы болды. Бір апта ішінде біз жабдықтарды жеткізуге келісім жасастық. Менеджер екі апта ішінде араластырғыштың дайындық деңгейі туралы хабарлады. Машина регламенттік мерзімде қойылды. Миксер тот баспалтын болаттан жасалған, цилиндр түрінде және ұнтақты түсіруге арналған бункер түрінде жасалған. Араластырғыштың арналуы 3600-де қарқынды болды, бұл араластыру кезінде өлі аймақтарды жоғуға мүмкіндік берді. Біз осы компанияның менеджері ұсынған және жеткізген ұнтақтар мен түйіршіктерді араластыруға арналған автоматты жабдыққа риза болдық. Кез келген жағдайда кәсіби маманға хабарласқан дұрыс. Содан кейін сіздің міндетіңіз соншалықты қиын емес сияқты. Адамдар өз саласындағы мамандарға бәрі оңа деп ойлайды. Бірақ мен мұндағы мамандар бізге әрі қаран көріну үшін жұмыс істейтініне сенімдімін.